Узбекистан Республикасы президентінің 2021 жыл 9 август күнгі жетім балалар һәм ата-ана қарамағынан айрылған балаларды мәмлекет тарапынан қолдап-қуатлаудың жаңа системасын енгізу ләжілары хақындағы қарары декарында республикамызда бір қатар нәтижелі жұмыслар әмелге асырылмақта. Осындай қайырқомлық жұмыслардың бірі Қалыкөл районы хәкімлігі тарапынан әмелге асырылып, бір жастың тұрақжай менен тәмиленуіне себепші болды. Бүгін һәрбір орында байрам нәпесі. Замаласыларымыз бүгінгі тынышлықтың қадірін терең сезініп, абадан тұрмысынан разы. Осындай қуанышлы бір мәуретте ғыбалдың көп жылдардан берлі кеуіліне түйген ниеті әмелге асты. Қалыкөл районы хәкімлігі тарапынан қауендерлікке алынған ғыбал Өтегенова өз қалеуі һәм оның келешегі үшін қолай тәреплері есапқа алынып, оған Нөкіс қаласы президент гузары бойында жайласқан көп қабатлы тұрақжайлардың бірінен үй-жай берілді. Оның бұл қуанышына шерік болған Қалғалар ғыбалды жаңа әміратлы болғаны менен құтлықлап, келешекте еліміздің рауажлануына өзінің үлесін қосатығын жасылардың бірі болуын тіледі. Енді ғыбал бұл күнді мәңгі есінде сақлайды. Қарысызлік байрамында ол әміратлы болды. Бұл күнді өзінің әміратында жақылары менен бегілеп өтеді. Мен әуелі Өзбекстан республикасындағы жасылардан ең бақытлы жасылардың бірімен, себебі маған жай ажыратылып жатыр. Бұның үшін мен құрметті президентіміз Шапкат Мырзаевич Мырзаевке осындай біздердей жастарға имканиятлар ажыратып беріп отырғанына үлкен мінетаршылығымды білдіремін. Үш жасымнан бастап өзімнің ата-анамнан ажыралғанмын. Осыдан бастап мен апамның қолында тәрбиелендім. Апам мені ақ жуып, ақ тарады. Бүгін ұлыма екі қуаныштың себепшісімен, біріншісі жайымның, екіншісі оқуға кіріп тұрғанлығымның. Қалыкөл районы хәкімлігі ғыбалды өз қауендерлігіне алып, және бір сауаплы істің себепшісі болды. Бұл арқалы олар елімізде мейір ітібарға мұдаш инсанларды барлық уақытта қолдап-қуатлау керек екенлігін әмелде дәлелледі. Бұндай мейір ітібар ғыбалды ілхамландырып, келешекте ол өз алдына үлкен мақсетлерді қойды.